Лондонда автобус жүргізушілері ереуілдетіп жатыр. Мыңдаған адамның жұмысқа шықпауына байланысты жолаушылар діттеген жеріне жете алмай әлек. Жұмыс беруші пандемияны сылтауратып, жалақымызды қысқартпақшы дейді көлік иелері. Ереуілшілермен лондондық тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы тілдесіп көрді. Джейкоб Стефаник 12 жылдан бері автобус жүргізушісі болып еңбек етеді. Үйленген, мектеп жасындағы екі баласы бар. Пандемия кезінде қымбатшылықты қалтасы көтермегендіктен Лондоннан тысқары жерге көшуге мәжбүр болды. Жалақы қысқарса, отбасын асырау тіпті қиындап кетеді деп қорқады ол. Шынымды айтсам, пандемия кезінде еңбегімізді лайықты бағаланғанын қалаймыз. Компаниясыны отырған жалақы кісіні қорлау. Бұл Лондондағы ең төмен айлық. 2015 жылдың деңгейімен төлегелі отыр. Қиын қыстау кезде алғашқы шепте жүрген жұмысшы ретінде бағаламайтынығын жылтады. Жұмыс беруші RATP Group француз автобус компаниясы. Үш еншілес мекемесі Лондонда жолаушы тасымалымен айналысады. Соңғы мәліметтерге сәйкес, компанияның жылдық табысы 5 миллиард фунт, яғни 2,5%-ке артқан. Ал басшыларының жалақысы 54%-ке көбейді дейді наразы топ. Компания кеңселер мен қоймаларға инвестиция құюға әзір болғанымен жүргізушілерінің еңбегін бағалауға келгенде тарылатын көрінеді. Ереуіліміз жолаушылардың жүріп тұруына кедергі келтірмей қоймайды. Негізі біз оларға қолайсыздықтар туғызғымыз келген жоқ. Жұмыс беруші компания мұндай келеңсіздіктерді болдырғысы келмесе, біздің талаптарымызды орындаулары керек. Өткен аптада біз олармен кездестік, бірақ ортақ мәлімеге келе алмадық. 2000-нан астам жүргізушінің атынан жауын шашынға қарамастан ереуілге шыққан белсенділер наразылық шараларын наурыздың әр сәрсенбісінде өткіземіз деп отыр. Осылайша Лондонның оңтүстігі мен батысында қатынайтын 80-ге жуық жолаушы бағытында іркіліс көп. Қоғамдық көлікке жауапты Transport for London мемлекеттік мекемесі тараптарды тезірек ортақ мәмілеге шақырады. Өйткені екі ортада мыңдаған жолаушы зардап шегіп жатыр. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.